Dinmuhammed Qonayevning eng basti qasiyati qazaqqa qo'rg'on bo'la biluvi. 1912 yilning qangtarında Qarashide tug'ilgan ul tegine tartib qazaqni alqimdagan bodandiq zamonga qarama-qarsi zangarga aynaldi. Dimekengni o'z zamonining tutquni deytinlar bor, biroq ruhoniy tutqunda yuribdi, marqasqa ullarimizga arasha bo'la bilgan. Osi 50-chi yillarning boshida Dimash Ahmetovna o'rtalik hükümetin adamlarından, memleketin başkarışlarının tarafından tapsırma boladı. Әуезіпті Ғылым Академиясынан шығару туралы. Арнайы тапсырма болады. Басына бұл түйіліп тұрған шағында қамқорлығына алып, ол кісінің аман есен қалуына осылайша қолғабыс тегізген кісі. Қарғадай ұл қара жер ішінде үлкен қайрат көрсеткен. 40 жыл ел басқару тарихында Димаш аға қазақтың оймақтай жерін өзеншісінде үйлестірген кеңес үкіметіне бірнеше мәрте қарсы шығып ақылмен ұта білген. Шу ауданын Өзбекстанға береміз деп құрышып шулаған кезде Димекең сол уақыттың өзінде де сабырлықпен бет тырнасып не болса оны айтпай салмақты мінезімен өзінің ойын дәлелдеуге тырысты. Кейін Брежнев таққа келгеннен кейін Брежнев орталық партия комитетінің бас қатшысы болғаннан кейін Димекең соған дәлелдеп бір жағынан жақын араласуын пайдаланды, үш ауданды қайтарып алды. Қазақ кісірі жоғары кеңесінің төрағасы болып отырған Димекеңнің көрегендігі мен ел басқарудағы ептілігі алаш рухынан сусындағандығының арқасы дейді Мұрат Әуезов. Ол достарымен бас қосқанда Мағжан Жұмабаевтың өлеңдерін жатқайтып, алаштықтар жайлы деректерді тізбектеп отырады екен. Ол кісі үшін бір үлгілі тұлға Мұхамеджан Тынышбаев болған. Димекең өзінің естеліктерін соны жазған атап өтті. Ілияс Есенберлінің айтуына қарағанда, Димекең жақын достарымен жиналғанда Мағжан Жұмабаевтың өлеңдерін оқыған. Демек, Димекең ол сол заманның қаталдығына қарамастан, ол кәдімгі алаш идеялармен, алаштың азаматтарын айтқан сөздерімен ол өзін сусындырған. Жас буынды жанын салып қорғайтын Димекеңе жас толқында қалқан болуға ұмтылды. 1986 жылғы желтоқсан көтерілісі осының нақты куәсі. Қазірде Қонаев атындағы көше, мектеп, оқу орындары баршылық, бірәт деген ай 40 қаланың іргесін түзеткен дарауылдың есімі әлі күнге дейін бір шаһарға бұйырмай келеді. Жәнібек Қалым, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.